Құрметті көрермен, номері 182 жалпы білім беретін мектептің 10 В сынып оқушылары 1 наурыз алғыс айту мерекесіне орай дайындаған видеороликті бірге тамашалайық. Құрметті сынып жетекшіміз Абдилдаева Ақмарал апай, сізге алғысымыз шексіз. Біздің еркелігімізді көтеріп, сөйлеу мәнеріңізде қазақ тілін құрмет тұтқаныңыз үшін мың алғыс. Гүлзат апай, сізді келіп жеткен мерекеңізбен құттықтап, алғысымызды білдіреміз. Бізді өз өзімізге танытып, табиғат заңдарын түсіндіріп жүргеніңізге мың да бір алғыс. Біз сізді жақсы көріп, мерекеңізбен құттықтаймыз, апай. Салтанат апай, сізді көктемнің бірінші күні, алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Сіздің өміріңіз түзу сызықта, ешқандай қиындықсыз болсын. Құрметті Нұрила апай, сізді бүгінгі келіп жеткен мерекеңізбен құттықтаймын. Қазақ тіліне қосып жүрген үлкен үлестеріңіз үшін көп рахмет. Құрметті Жанаханова Раушан апай, сіздің біліктілігіңіз бен біліміңіз үшін, шәкірттеріңізді дұрыс жолға салып, тек өзіміздің мемлекетімізбен ғана шектелмей, дүние жүзінің тарихын зерделеп, құқығымызды үйреткеніңіз үшін алғыс айтамыз. Happy Thanksgiving Day to you, Farida Mirambekovna. We are very grateful that you never get tired of teaching us the rules of the English language. We love you, апай. Инесса Салимбаевна, примите нашу искреннюю благодарность за ваш педагогический дар и усердный труд. Мы выражаем глубокую признательность за терпение и понимание. Желаю вам здоровья и счастья. Шаулиева Нұрғайша апай, адал еңбегіңіз бен қайтпас қайсарлығыңыз үшін рахмет. Физиканың құбылыстары сияқты әрдайым құлпырып жүре беріңіз. Сания апай, сізді алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Бізге химияның құбылыстарын түсіндіріп, түсінбеген жерді қайта-қайта оқытқаныңыз үшін мың да бір алғыс. Менделеев кестесі сияқты. Құрметті Қасия ағай, сізді бүгінгі алғыс айту күнімен құттықтаймын. Біздің оқуға деген талпынысымызды көтеріп, бізге үнемі білім беріп жүргеніңізге үлкен рахмет. Айбол ағай, сізді келіп жеткен бүгінгі мейраммен құттықтаймыз. Сізге информатика пәнінің қыр сырын түсіндіріп бергеніңізге мың алғыс. Сізге өмірде тек жақсылықты тілейміз мейрамыңызбен. Юсупова Анар апай, бізге информатика саласының қыр сырын үйретіп жүргеніңізге рахмет. Әрқашан ғылыми жаңалықтарыңыз көп болсын. Құрметті Шалқар ағай, сізді 10 В сынып оқушылары 1 наурызбен шын жүректен құттықтап, алғыс айтады. Біздің дене шынықтыру сабағымызды қызық әрі пайдалы қылып өткізгеніңіз үшін мың алғыс. Құрметті Бауыржан ағай, келіп жеткен 1 наурыз алғыс айту күні мерекесі құтты болсын. Соған орай 10 В сыныбының оқушылары сізге үлкен алғыс айтқысы келеді. Әр баланың әскери дайындығын жақсартып, әскери дайындығының жақсы болуына үлкен үлес қосып жатқаныңыз үшін мың алғыс. Құрметті Қала ағай, сізді алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Ағай, бізге шығу тегімізді, тарихымызды айтатыныңыз үшін шексіз алғысымызды білдіреміз. Әрқашанда Хаумаварға сақтары сияқты жаңашылдықта жүріңіз. Көптеген баланы аясына жинап, білім алуға мүмкіндік бергені үшін мектебімізге, оқушылардың мүмкіндіктерін ашып, ұстаздарымызға дұрыс жол көрсеткен мектеп әкімшілігіне алғысымыз шексіз.